Еңбек жастардың әлеуметтік бейімделуінің базалы факторы. Қарағанды облысындағы Теміртау қаласында осындай айдармен жұмысшы жастардың кездесуі өтті. Білім алу, жұмысқа орналасу, баспана мәселесі және жастар саясат туралы өзекті ойлар ортаға салынды. Сонымен қатар оқушылардың қоғамдық көліктерде тегін жүру жайы да әңгіме болды. Бүгінгі күні кез келген салада жастар еңбек етеді. Білім алып, жұмысқа орналасуда мемлекеттік бағдарламаларға арқа сүйейді. Сондықтан әрбір жас келешегін ойласа, мемлекеттің қамқорлығын пайдалануы тиіс. Жиынға қатысушылар: бізге жұмыс беріп жатыр, содан кейін оқу да беріп жатыр. Қазір осы біздің еліміздің да балалары да бәрі спортпен айналысып жатыр, жұмыс та істеп жатыр. Соған үлкен рахмет.